Армысыздар. Ашық сұхбат бағдарламасының бұл жолғы кейіпкері Кентау қаласының әкімі Рысбеков Ғани Құрмашұлы. Ғани Құрмашұлы, жалпы қызметке келгеніңізге Қаратау тәжінің билігін ұстағаныңызға 2 айға жуық уақыт болды. Осы уақыттың аралығында елді мекендермен танысып, жағдайын білген шығарсыз. Кентауда қолға алдыңыздағы халыққа есеп бердіңіз. 2018 жылы атқарылған жұмыстарды халыққа таныстырдыңыз, айттыңыз, жеткіздіңіз. 2018 жылы расында да Кентауда қандай тірліктер атқарылыпты? Енді біршама жұмыстар атқарылған, есеп барысында көрілді. Барлық салалар бойынша өсім бар, кемшіліктер де бар, атқарылатын өзекті мәселелер де бар, қордаланған мәселелер де бар. Сол 16 елді мекенде және Кентау қаласында есеп бердім. Сол кезде барлық мәселелер айтылды. Енді елдің көп айтып жатқан тілегінің біреуі мына инвесторлар келсе деген мәселелерді айтып жатыр. Мына Кентау қаласы өнеркәсіпті жер ғой, қаланың өзінде. Көпшілігі бұл жерде жұмысшы, сол бағытта жұмыс істейтін азаматтар. Кентау трансформатор заводы ғана қазір жұмыс жасап жатыр, көлемді жұмыс атқарып жатқан. Енді жаңа шағын орта кәсіппен айналысып жатқан азаматтар бар. Бұрынғы енді рудниктар бәрі тоқтап тұрған жағдайы бар. Сондықтан соларды көтеру мәселелерін айтып жатыр. Сондықтан бізде ол уақытта біршама жұмыстар, жоспарларымыз бар. Қазіргі таңда 10 шақты осындай бір инвесторлар келу жоспарланып отыр. Сондықтан олармен жұмыс жасап жатырмыз. Жер беретіндеріне жер сұрағандарына жерді беріп жатырмыз. Кен орындарын барып көретіндерін көріп жатыр. Сондықтан бұл уақытта біраз жұмыстар атқарылатын болады. Жалпы алғанда біз енді халықпен кездескенде ең бірінші инвесторлардың келуі үшін 2 жағдай болу керек. Бірінші жағдай ол осы жердің татулығы, ынтымағы, қандай бір мемлекетке бармасын инвесторлардың сұрайтын осы мәселе. Екінші сұрайтын мәселелері сол жердегі коррупция мәселесі, жемқорлық пен сыбайластыққа осындай мәселелер сұралады. Сондықтан біз осы 2 мәселе, жаңа жемқорлықты азайту, одан кейін халықтың татулығы бағытында үлкен жұмыстар атқарып жатырмыз. Осы бағытта негізгі жұмыстарды атқаратын боламыз. Ол жөнінде халыққа да түсіндірілді. Оңайлықпен келмейді, олар да табыс табу үшін келеді. Сондықтан оларға да жағдайлар жасауымыз керек, мүмкіндіктер беруіміз керек. Инфрақұрылымдар көптеген жойылған, ол баратын кәсіпорындарға. Сондықтан олар да оны әбден зерделеп қарап айтады. Кентау қаласы бойынша үлкен тағы да бір отырған мәселе мынау ТЭЦ мәселесін айтып жатыр. Көп жылдан бері ол енді жұмыс жасап жатқанмен 55-ші жылы салынған. Қазіргі таңда ескірген әбден. Қазіргі таңға бізде ол уақытта да инвесторлар, 3-4 инвестор келді, олар қазір зерттеп, зерделеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Біз өзіміздің ұсыныстарымыз бердік. Егер ол мәселелер шешілетін болса, Кентау қаласы көркейетін болады. Енді халықтың тағы бір сұрап отырған мәселесі газ мәселесі. Газ бірінші этап, бірінші кезеңі өткен. Бірінші кезеңінде мына орталық көшелер бойында газдың жүруі, олар жердің астымен жүргізген. Біраз көшелер, сондықтан да біраз көшелердің структурасы бұзылғандығы бар. Бірақ мердігерменен өткенде кездесіп оны сөйлестік. Барлық жолдарды бұзылған нәрселердің бәрін орнына қалпына келтіріп беретін болды. Енді 2-ші, 3-ші кезеңге қазір қаражат бөлінген, оның мердігерлері де анықталған. Ол кісілерде келіп, біз жаңа депутаттармен осы жерде қоғамдық кеңеспен арнайы кездесу өткіздік. Енді олар осы айдан бастап жұмыстарын бастайтын болады. Соған қарағанда біздің Кентау қаламыз 19-20 жылға қарай толық газданады. Енді ауылдық жерлерде де сұрап жатыр бұл газ мәселесін. Оларға да тарту бойынша біз облыспен жұмыс жасап, бұл жөнінде де үлкен жұмыстар атқарылды. Енді халықтың көкейінде жүрген осы мәселелер, одан кейін қазіргі таңда 12 ауыл кеп қосылды Түркістан қаласынан. Қазіргі таңда бұрын өнеркәсіпті қала болатын болса, Кентау қаласы қазір ауыл шаруашылық бағытында қалаға айналды. Сондықтан біз ауыл шаруашылығын дамыту үшін көптеп жұмыстар жасауымыз керек. Енді оған өзіміздің жоспарларымыз бар. Сонымен қатар оған да инвесторлар тарту керек. Қазіргі таңда Түркия мемлекетінің 200 гектар жерге теплица саламыз деп келіп жатқандар бар. Біз оның орындарын анықтадық. Ол кезде егер ол іске толық асқан кезінде 3000-ға жуық жұмыспен қамтылатын болады. Осы бағыттарда біз негізгі жұмыстарды атқарып жатырмыз.
Әрине қандай да жұмысты атқару үшін бірінші кезекте оны бюджетті көбейтуіміз керек. Біз енді бюджеттік саясатты көтеру мақсатында біз енді осы жерге, туған жерге тағзым деп, мына шет жақтарда үлкен компанияларда қызмет етіп жатқан осы жергілікті жердің азаматтарына, солардың өздерінің компанияларын осы жерге әкеліп тіркеген жағдайда біздің бюджетіміз, жергілікті бюджетіміз кішкене өсім табатын болады. Сондықтан біз осы мәселеге де қатты көңіл бөліп отырмыз. Қазір мына трансформатор зауытының учредителі Қожабаев мырза, Сейдла деген азаматымыз, ол кісі қазір 3 миллиардқа жуық жаңағы бюджетке түсім құятын азамат бізге келіп тіркеліп отыр қазіргі таңда. Ол кезде осы жергілікті жердің өзіне бір 200 миллиондай қаражат бөлінеді деген сөз. Ол деген сөз біз енді кішкене осы халықтың мәселесін ішкі инфраструктураларды көтеруге болады. Өздеріңіз байқап жүрген шығарсыздар, Кентау қаласы өте компактный, бұл жерде көп аллеялар бар, саябақ әдемі. Халықтың өзі көп серуен дегенді жақсы көреді. Мен басқа қалаларда қарап жүрміз енді. Қанша саябақтар бар. Мәдениетке өте жақын аймақ. Мәдениетке өте жақын. Сондықтан біз сол бағыттарда осы саябақтарды, гүлзарлардың бәрін қалпына келтіріп, халық демалатындай орын жасауды біз көздеп отырмыз. Мына орталық жерде біз қазір мына тәуелсіздіктің 20 жылдығына салынған монумент бар. Ол қазіргі таңда енді салынғанына қаншама жыл өтіп кетті. Өзінің несі жоғалтқан әсерін. Халық соған наразылық кішкене бар екен. Біз сол жерге енді рәміздер алаңын салу, сол жерге лед экран қойып, жалпы рухани бағытта жастарды тәрбиелеу бағытында біз біраз жұмыс атқарамыз деп жоспарлап отырмыз. Енді расында да бұл Кентау бұрынғыдан өзгерек, себебі халқының санынан қазір Түркістан облысында алғашқы қатарда тұр, 200 мыңнан асады, және өзіңіз айтып отырсыз 12 елді мекен қосылды деп. Бұрын мысалға Кентау қаласымен қосылғанда 5 елді мекен және қала болса, қазіргі таңда 17 болды. Қаламен 5 болған, қазіргі таңда қаламен бірге 17-16 елді мекен. Сондықтан бұл енді қаланың негізгі мына Түркістан қаласының облыс орталық болуына қарай, бұл жер сол түркістандықтардың демалатын орнына айналатын шығар келешекте. Өйткені біз бұл жерде орта жаңа кіші кәсіпкерлікті дамытуға өте қолайлы болады жалпы қарапайым халыққа. Одан басқа біз енді мына тау, біздің Қаратауымыз енді кен орны ғой. Сондықтан жаңа инвесторларымыз келсе, өз жерден де көптеп жұмыс орындары ашылса, бір жағы осы жерде демалыс орындарын және де жаңа кәсіпкерлікті, өнеркәсіпті дамытуға үлкен мүмкіндіктер бар. Біз қазір оны зерделеп жатырмыз, оны енді бұрында да айтылып келген, бірақ енді қазіргі таңда мынау облыс орталық көшіп келуіне қарай ма, жалпы инвесторлар көбейіп отыр. Нақты ұсыныстармен келіп жатыр. Бұрын келіп, кетіп, сол хабарласамыз деп хабарласпай кетіп қалатындар көп еді ғой. Бірақ қазіргі таңда нақты осы өздерінің проектларымен келіп жатқандар, жобаларын алып келіп жатқандар көп. Жалпы осы бағыттарда жұмыс жасайтын боламыз. Және ауыл шаруашылық саласын дамытайын деп отырсыздар. Өйткені бұл Кентау бұған дейін ауыл шаруашылық саласынан кенжелеп келе жатқан болатын. 2018 жылы рейтинг шыққан кезде екінші орынға тұрақтаған екен ауыл шаруашылық өнімінің көлемі бойынша. Сіз мамандығыңыз бойынша агроном, қаржы саласында игергенсіз, екі бюджеттін де ауыл шаруашылығында көтеруге сіздің мүмкіндігіңіз мол. Осы бюджет саласына тоқталып кетіңізші. 2018-де Кентау қаласы қанша бюджетпен кірісін, шығысын жапты? Бұл жерде негізінен айтуға болады, енді жалпы өзіндік бюджет қанша деп қарау керек. Сол кезде ғана жалпы берілген бюджеттің 5% өзі өндіріп отыр осы қала. Сондықтан оны көбейту керек, 10-ға дейін, 20-ға дейін. Керек болса өзін-өзі толық қамту керек. Елбасының саясаты, айтып отырған саясаты осы ғой. Сондықтан осы бағытта жұмыс жасайтын боламыз. Енді субсидия алу, трансферттер алу, әрине енді моногород, қордаланған мәселелер оңай болмайды. Бірақ жаңағы біздің инвесторларымыз келетін болса, ауыл шаруашылығын әсіресе дамытатын болсақ, қомақты қаражаттар жасауға болады. Егер ол қаражаттар келіп жатса, қала ішілік 1,5 көптеген жұмыстарды атқаруға болады.
Сондықтан біз ең басты мәселе осы бюджеттік саясатқа көңіл бөліп отырмыз. Ауыл шаруашылығын дамытуға. Айтып отырмын ғой, жаңағы 70%-ға жуық ауыл шаруашылық жерінде тұрады халқымыз. Енді сол бағыттарда біз қазір үлкен инвесторларды тартып жұмыс жасату, осылай тамшылатып суару, соңғы технологияларды пайдалану. Бұл тамшылатып суару деген тек қана суды эконом жасау емес, ол тамшылатып суару, оған қоректендіру, оны зиянкестермен күресу, осындай мәселелерді де сол жерде қамтылады. Бұл енді мен бизнес саласында да кішкене істеген, мынау Қытайда барып көргенбіз. Ол жерде мысалы біз жаңағы жүгерден 5 тоннаға дейін 1 гектардан алатын болсақ, олар 20 тоннаға дейін 1 гектардан жүгер дәнін алады. Осы тамшылатып суару арқылы. Өйткені ол жерге өзіндік химикаттарын да беру керек, басқа мәселелерді қарауға болады. Сондықтан Қазақстанда да өзіміздің үлкен компаниялар бар ғой, осы ауыл шаруашылығы саласында атқарып жатқан. Сол азаматтармен де қазіргі таңда сөйлесіп жатырмыз. Одан басқа мына азық-түлік, қазір тұрақтылық деген мәселе бар ғой, тұрақты азық-түлік. Қазір біз мынау Шымкент қаласында үлкен бір ашылды, жаңа оптовый распределительный центр дейді. Сол сияқты ол жігіттермен де сөйлесіп отырмыз. Олар біздің Кентау қаласында да сол центрді орталықты салмақшы. Егер ол орталық салатын болса, бізде азық-түлік, әсіресе бірінші кезектегі азық-түліктердің бәрінің бағасы тұрақты болады. Өйткені олар жаңағы оптовый бағада сататын болады. Азық-түлік сонда халықтың жаңағы біраз мәселелері шешіледі. Жалпы осындай біздің бағыттарымыз, негізгі бағыттарымыз. Кәсіпкерлік саласының қыр-сырын меңгерген азаматтың қатарындасыз. Шағын және орта кәсіп Кентауда қалай дамып жатыр екен? Өйткені мақтарал десек, ол барлығымыз білеміз, мақтаны, қауынды, жалпы шаруашылық саласын елестетеміз. Отырар десек, қырынан дейміз, ал Кентау десе, қай саланы брендке айналдыруға болады? Енді ауыл шаруашылығын қай саласы болса дамытуға болады, ауылдық жерлердің бәрі келді. Олардың бәрінде су бар. Бізде ең басты мәселе ағын су мәселесі. Егер ағын су мәселесі шешілетін болса, ол шаруаларда қарап отырмайды. Оларда өзінің кәсібін жасайды. Енді тағы да бізге үлкен серпіліс беретін мынау Түркістан қаласының облыс орталығы болу. Бұл жерге барлық өнімдер, кейбір азаматтар осы кәсібін жүргізбейтін, енді өнімді қайда өткізем деген мәселелер туындайды. Оны өндіру бар да, оны өткізу бар ғой. Сондықтан осындай мәселелердің бәрі өздігінен шешілетін болады. Сондықтан жаңағы жеке азаматтарды ұйымдастырып, оларға жаңағы бағдар бере отырып, мына атамекен бізде жаңағы бар, кәсіпкерлерді қолдау, оларда үлкен жұмыстар жасап жатыр. Қазір көптеген қорлар бар, жаңағы банктер бар. Осылардың жұмысын пайдаланып, біз енді сол бағыт беруіміз керек. Қанша екен саны, шағын және орта кәсіпкерлердің саны? Былтыр шағын орта бизнес көрсеткіштері 70 миллиард теңге болған. 17 жылғымен салыстырғанда 2-6 есеге көбейген. Жалпы 7233 бірлік болған 17 жылға. Жалпы саны қазіргі таңда. Сөйтіп, бұл енді 2 есеге көбейген ғой. Қазір шағын орта бизнестің жалпы саны 7233 құрап отыр. Онда жұмыс жасайтын жұмысшылардың саны 13296 адам болып отыр. Жұмысшылардың саны да 3 есеге дейін көбейген. Сондықтан бұл енді елбасының саясаты ғой, айтып отырған. Сондықтан бұл бағытта да біз енді біршама ойлар бар, соны дамытатын боламыз. Кентау ертеде енді Шымкент қаласынан алысырақ жатқаннан кейін тығырықта тіреліп тұрған өз алдына бөлек қала болатын. Қазір енді облыстың орталығының дәл қасында іргелес жатыр Кентау. Ол кезеңдерде ішкі көше жолдарының тозығы жеткен болатын. Мына жол мәселесін сіз сараптап көрдіңіз ба? Ретке қалай келтіруге болады екен? Жалпы жол мәселесі қалған емес, енді Кентау қаласына мына моногород дегендер елбасының бағдарламасымен бұның ішкі жүйесін, инфраструктураларын жасау, жаңағы сумен қамтамасыз ету, жолын жөндеу мәселелері бойынша біраз жұмыстар атқарылған. Ол кезде де тұрғын үй мәселесінің өзінен көруге болады. Қазіргі таңда бұл жерде квартира өткізу мәселесі, үйлер қымбаттаған.
мына облыс орталығы келумен байланысты. Бұрын квартираға адам таппайтын болса, қазір квартира таппай жүрген азаматтар бар. Ол өзі солай дамиды ғой. Осылай дамиды ғой. Сондықтан бұл жерде де 4 ауыл болған, 4 ауылдың өзінде де бұрын ол ауыл болып есептелгенмен оның жерлері жоқ еді өздері. Олардың бәрі жер алу үшін, жаңағы малмен айналысу үшін, болмаса егінмен айналысу үшін көпшілігі Түркістанға баратын. Өйткені ол айналасындағы жердің бәрі Түркістан қаласына қарайтын. Қазір енді қала орталығы осы жаққа ауысқаннан кейін ауылдар қосылған. Сол жерлердің барлығы осы Кентаудың өзіне қарап қалды. Енді сондықтан жаңағы 4 ауылға мүмкіндіктері көбейді өздерінің ауыл шаруашылығын дамытуға. Енді ол 4 ауылды қазір ауыл шаруашылық бағытында дамып жатыр. Тек қана енді Кентаудың іші қалды. Өйткені бұл жерде сол жұмыспен қамту, жаңағы кәсіпорындарды көбейту арқылы жоспарлап отырмыз. Облыс орталығына іргелес жатқаннан кейін Кентауда өңіріміздің бет айнасы. Бұл жақтағы туризм саласын қалай дамытуға болады деген реттен. Төле би ауданында мысалы тау сол жақта ғой, сол жақта туризм дамыту қатты қолға алынған. Енді осы бағытта Кентауда таулы жер, ол жерде әсем жерлер көп, сондықтан осы бағытта да туризмге дамытуға. Қазір таңда көптеген азаматтар жер алып, жаңағы бір өзін сол туризм бағытында дамытуға ұсыныстарымен келіп жатыр. Біз оларды саралап қарап жатырмыз. Дұрыс айтасыз, туризм бағыты да дамитын болады. Бізде мына жерде қорық бар, арнайы қорық. Оңтүстік Қазақстан облысынікі болған, қазір енді Түркістан облысының ғой, арнайы Қаратау қорығы. Ол жерде де біздің қаншама өсімдіктеріміз, жан-жануарларымыз сақталады. Енді сонда жаңа экскурсия ретінде, басқа ретінде дамытып, су төңірекке жаңа үлкен демалыс орындарын салу арқылы дамытуға болады, туризмді де дамытуға болады. Біз енді Укашата жаңағы ол енді қанша дегенмен Қожа Ахмет Яссауи несіне қарағанмен, тұрған жері біздің Кентау қаласына қарасты болып қалдық қазір жері. Одан басқа бізде Жылаған ата, жалпы тарихи өңірлер, жерлер көп, сондықтан этно ауылдар, қазір көптеген этно ауылдар құрып, сол этно ауылдан кәсіп жасасам деген азаматтар келіп жатыр. Сондықтан бұл бағытта да бір шама жұмыстар болады енді. Расында да Үкашата Жылаған ата ең керемет тарихи орын. Ол жерге барсаңыз, ол жердің тарихының өзі кез келген адамды өзіне баурап алады. Экскурсияны мықты дамытуға болады, бірақ тек жол мәселесі әлі шешімін таппаған. Осыны нақты іске асыру үшін сіз қолға алған қандай шаруа бар? Мына Үкашатаның жол мәселесі шешілген, енді мына Жылаған атаға сәл көңіл бөлінбей тұр, өйткені ол үлкен қаражаттар қажет ететін шығар. Енді оны да қарастырып көреміз. Біз енді әлі оған қаражат қараған жоқпыз. Қазіргі таңдағы біздің қаражатымыз, жаңа айттық қой, өзіміздің қаражатымыз бірінші кезектегі мәселелер, жалпы алғанда қаражатты ең күрделі бірінші кезекте шешетін мәселелер бар. Сондықтан біз қаржының бәрін сондай бағыттарда бағыттап отырмыз. Бірінші кезекте не шешуге болады? Бірінші кезекте енді әлеуметтік мәселелер ғой. Білім саласы, жаңа өзіміз айтып отырған мына гүлзарларды, халықтың демалатын орындарын жасату, оның бәріне қаражат керек. Сосын кейін жарық, электроэнергия, ауыз су мәселелері, жалпы ауыз су мәселесі шешілді дегенмен оның өзіндік бір қиындықтары бар. Мынау тазалық мәселесі, мысалы бізде полигон бар, жаңа мусор тастайтын, қоқыс тастайтын. Бірақ ол қоршалмаған, оны жасауымыз керек. Мына канализация дейміз ғой, сарқынды су мәселесі. Ол мәселеде шешілмеген мәселе. Онда біз қазір 20 миллионға дейін бөліп отырмыз, оның КСД-сін өзгертуге, жасатуға. Сондай мәселелер көп қой. Бірінші кезекте өткен халыққа бірінші жағдай жасау, инфраструктурасын жасатуымыз керек. Оған жұмыс істеуіне, басқа кәсібін дамытуға жағдай жасауымыз керек. Сол кезде ғана бар, олар ары қарай алып кетеді. Алатоктар салу мәселелерін айтып жатыр. Ауыл шаруашылығында кеше ауылға барып кездесулер өткізгенде ағын су мәселелерін айтып жатыр. Мысалы, енді республика деңгейінде оны қаражаттар бөліп, оны ағын сумен қамтамасыз етеміз деп отырмыз. Ондай мәселелердің бәрі сол қаралып шешілсе, онда ауыл шаруашылығы дамитын болады, қарқынды дамытуға.
Үш ауысымды мектептер жоқ па? Жоқ, үш ауысымды жоқ, бірақ апатты болып қалады деген. Біз қазір бір Майдамтал мектебі, ол бұрын апатты деп танылмаған, бірақ ол қабырғалары ажырағаннан кейін оны темірмен тартып қойған. Енді солайынан тұруға болады деп. Бірақ өткенде барғанда, халықпен кездескенде, халық сол мәселені айтқаннан кейін барып көрдім өз. Көргенде шындығында да ажырап кеткен қабырғалары. Енді оны біз қазір қаражат бөліп, оны тағы да сараптаманы өткізуге бермекшіміз. Бұрынғы сараптама ескі болған. Біз енді қайттан сараптамаға бердік. Осы қаражатын қараймыз осы сессияда. Сөйтіп оны сараптама, егер оны апатты деп танитын болса, онда ол жерге мектеп салу қажет болады. Жалпы мынандай сабанды мектеп деп жатамыз ғой. Үш ауысымды мектептер жоқ. Бірақ үш ауысымға ауысу мүмкіндігі бар деген мектептер бар бізде. Ондай мектептерді біз енді осы бастан жоспарлап жатырмыз. Келешекте енді халық саны өсіп жатыр ғой. Соған қарай мектепте балалар саны өсіп, оған жаңағы мектеп салу қажет, или қосымша ғимарат салу қажет деген мәселелерді қарастырып жатырмыз. Қазірдің өзінде мына Ескиханда сол балдар саны асқаннан кейін, қазір Ескихана елді мекенінде бізде 300 орындық мектеп салынбақшы биылғы жылға. Мына Шағауында да бір 10 шақты жыл айтып жүрген мектеп қажет деп, 300 орындық мектеп ол жерде де салынып жатыр. И Қарнақ ауылында қазір биыл бітеді, онда да 300 орындық мектеп салынып жатыр. Өйткені ол жерде де бала өсімі болып, осы үш ауысымға өту қауіпсіз болғаннан кейін жоспарлы түрде олар жасалған. Енді біз бақылау демографиясына қарап жоспарлап отырмыз. 20, 21, 22 жылдары осы бала саны толадау деген мектептерді біз ұсынып, солайынан мектеп салатын боламыз. Елімізде қазір ең өзекті мәселенің бірі ол көпбалалы аналардың жағдайы. Баспана беру керек, қаржы төлеу керек деген сияқты проблемалар көтеріліп жатыр. Кентау қаласында көпбалалы аналардың жағдайы қалай? Саны қанша екен? 6019 бізде көпбалалы аналар бар жалпы. Оның ішінде орта жақсы жағдайы жақсылары бар. Енді 1,5 мыңы жағдайы ортадан төмен, жаңағы көмекті қажет ететін. 322-сі жаңағы өте төмен деп біз соның бәрін анықтап отырмыз. Кешегі жол енді ол кісілер келді, кешегі мына елбасы өзі нүктесін қойып берді ғой бізге. Сол мәселе бойынша бізге келді. Ол біз 200-ге жуық азаматшаны мен өзім тіке қабылдадым. Ол кісілердің айтып отырған мәселе, жаңа өзіңіз айтқандай, үй мәселесі, сол көмек, сол балдардың киімі мектепке, осындай мәселе. Біз енді қолымыздан келетін жаңа балдарға киіммен көмек беру, кәсіпкерлерді ұйымдастыру арқылы басқа жолдарымыз ол мәселелерді шешіп бердік. Біз әрбір азаматша бойынша әлеуметтік карта жасадық. Ол кісі комиссия жіберіп үйіне. Ол кісі шындығында да не нәрсеге мұқтаж. Бізге келгенде жай айта салды ма, жоқ, шынымен ол мұқтаж ба? Осының бәрін біз анықтадық. Не нәрсеге бірінші кезекте мұқтаж. Әрине көпшілік енді тұрғын үй мәселесі. Тұрғын үй мәселесінде биыл енді 5 үй берілмекші, 10 үйдің құрылысы басталып жатыр қазір. Егер ол үйлер берілетін болса, бізге 2,5 мыңнан астам әлеуметтік төмен, жаңа 4 баладан жоғары көп балалы аналарды осындай кезекте тұрғандығы бар. Ол кезде біршама мәселелерді шешуге болады. Енді одан басқа тағы 10 үйдің бізде жобалық құжаттамалары дайын. Ұсыныс беріп, оғанда қаражат бөлініп жатса, оны да салуға болады. Сол кезде бізге енді бір 30 шақты үй салынатын болса, жалпы Кентау қаласында біршама мәселе шешіп тастауға болады. Әрине енді ол көпбалалы болған, олар көбейе береді ғой, демография өсіп жатыр, кезегі де көбеюі мүмкін. Енді үлкен мәселенің бірі осы тұрғын үй бағытында бізде апатты үйлер. Бұрын енді Кентау қаласы болған, көбісі кетіп қалған, кезінде егемендік алғаннан кейін көпшілігі басқа қалаларға кетіп қалған, үйлердің бәрі қараусыз қалған, сондай апатты үйлер бар бізде. Апатты үйде тұрып жатқан қазір 80-ге жуық азаматымыз бар. Енді ондай апатты үйдегі берілсін деп үй салынып жатқан жоқ. Білесіз ғой, енді тұрғын үй жалғыз бізде ғана емес, жалпы бұл мәселе бар. Бірақ соның ішінде жаңағы
ең қиын жағдайы бар бір кісі бар екен, ұлымен бірге тұрады екен, сол кішкентайымен бірге. Соған біз өзіміз, жеке мен өзім көмек жасап, ол кісіні біз бір квартирада уақытша тұруға жағдай жасап бердік. Қазір таңда ол кісі тұрады, пока үйдің кезегінен сол кезегі келіп алғанша ол. Қашан келеді ол кісінің кезегі, сол кезге дейін тұрады. Жалпы көп балалы аналар келіп жатыр, үйдің кезегінде. Олардың бәрі бар, бірақ сол кезегіміз тезірек келсе деген өтініштер ғой енді. Қай нәрсе болса да бұл кезегімен келеді. Бірақ енді міне былай қарап отырсақ, Кентау қаласында соңғы 1-2 жылда ғана үй беріле бастаған, былтыр ғана берілген. Биыл енді 10 үй берілейін деп жатыр. Сондықтан қарқынды дамитын шығар, ары қарай үй салу. Жаңа жобаларын жасатып қойғанбыз. Одан кейін жерлерін бөліп қойғанбыз енді. Қаражат бөлініп жатырсыз, кешегі жолы елбасы да осы бағытта үлкен қаражат бөлеміз еді енді. Облыс әкімі қолдау көрсететін болса, біз бұл мәселелер шешілетін шығар деп ойлаймын. Түркістан қалалық мәслихатының хатшысы болдыңыз, Түркістан қаласы әкімінің орынбасары болдыңыз. Жалпы қаржы, агроном, екі бірдей саланы игерген тәжірибелі маман деп отырмыз. Тәжірибелі маман болашақта Кентауда 2019 жылы. Осы биылғы жыл қалай өзгертпекші? Қай қырынан? Арғы айтып семіз шық дейді ғой, ата-бабаларымыз. Сол сияқты көп уәде бергім жоқ. Жалпы бірақ бір шама жұмыстардың өзін осы бір-екі айдың өзінде жоспарладық. Бір шама инвесторлармен ол кісілерді өзім тікелей білетінден, ол кісілердің өздерін бері қарай тарту, жаңағы қаражат басқа бағыттары бар. Одан кейін халықпен жұмыс істеу арқылы біз бұны үлкен жетістіктерге жеткіземіз деп отырмыз. Енді қандай бір басшы болсын, әйтеуір сол салаға келгеннен кейін соны өсіруге тырысады ғой. Із қалдырғысы келеді, ол жасырын нәрсе емес, жұмысын көрсеткісі келеді. Бізде де бір шама ой бар, енді оны қазір ашып айтпай-ақ қояйын, келешекте көрерсіздер өздеріңіз. Жалпы бізде әкімдік саласында ана әкімнің істеп кеткен қызмет, мына әкімнің қызметі деген болмайды. Бізде жалпы алғанда мемлекеттік қызмет жасап отырған аппарат бар. Соның қызметі. Енді әрине басшы ол бағыт беріп отырады. Сондықтан осы бұрынғы аппараттың қызметін атқарған біз есебін солайынан берді. Өйткені ол халыққа барып есеп берген кезде ол қорытылған мәселелер болады. Көпшілігі мен енді бөтен деп айта алмаймын. Мен жаңадан келген емеспін ғой. Мен 12 ауылмен бірге келдім ғой. 12 ауылдың барлық проблемасын мен біліп келген кезде. Содан кейін мен Түркістанда тұрғаннан кейін бұл Кентаудың ұзақ жер емес. Біз бұл жақтың проблемаларын, біраз мәселелерін білетін. Сондықтан соған бір үлкен белеске жетеміз деп ойлаймын енді. Мерекелік көңіл күйге байланысты құттықтауыңыз болса, мархабат. Рахмет. Енді шындығында да көктемнің өзі бастала салысымен өзі қарбаласта басталады. Тазалық жұмыстары, жалпы әлем өзгере бастайды. Соған енді біз осы тұрғындардың өздерін, қазір қоғамның өзіне салып дамытуды біз көздеп отырмыз қазір. Бір сөзінде Өмірзақ Естайұлы өткенде кездескенімізде айтып қалды. Жалпы ауылдық жерде бір жаққа барып, мәселесін айтып жүретін азаматтар болмау керек. Өйткені ауылдың азаматтары мәселесін сол елдің ішінде кәсіпкері бар, болмаса ардақты ағалары бар, солар арқылы шешуге де болады ғой деген мәселені айтып қалды. Осы мәселеде біз бір нәрсені ұсынып отырмыз қазір. Қаланы жаңа бұрын айтатын еді ғой, бұрын кварткомдар болатын, ауылдық жерлерде жаңа ауылдың биі деген сияқты. Осы мәселені қазір біз қолға алып жатырмыз. Қоғамдық негізде сол ауылдың ақсақалдары бар, ардагерлері бар, кәсіпкері бар. Солардан мысалы осы көшенің бір беделді азамат болса, ол кәсіпкер бола ма, или мұғалім бола ма, жоқ ақсақал бола ма. Сол көшенің биі сайласақ соны. Сол арқылы сол көшенің тазалығында, тұрмысы нашарында бәрін бақылап отырсақ, ауылға біреу, мына Өзбекстанды бізге көп жаңағы мысалға келтіреді ғой, мысалы. Махалла комдар, олар жұмыс жасайды, тәртіп орнаған, ұрлық жоқ деген сияқты мәселе. Бізде де соны жасауға болады, бірақ бұрын енді барлығы қаражат алып істегісі келсе, бірақ біз Түркістанда бастадық, күзден бастап. Көп мәселе шешіле бастады. Қоғам өзін өзі дамытып отыр. Қолынан келетін нәрсесі. Қолынан келетін не? Мысалы,
бір тұрғын өзінің есігінің алдын тазалауына болады ғой, ағаш егіп қоюына болады, көшенің бойын таза ұстауына болады. Міне осы бағыттарда жұмыс істесек, одан кейін тұрмыс нашарды шындығында да ол масыл болып отыр ма, жоқ, шынымен оның жағдайы жоқ па, сол жағына негізінен қарауымыз керек. Кейбіреулер енді біздің сәл жалқаулығымыз бар ғой, енді қазақ халқына келген кезімізде кейбір енді қатты айтуға да болмайды, бірақ іскерлеріміз де көп. Бірақ кейбіреулер бар, сол қанағат қылып, сол балдардың пособиясының өзін қанағат қылып, жұмыс істегісі келмей, белім ауырады деп 20 жасар, 25 жасар жігіттердің белім ауырады, қарауыл деген жұмыс болса, шопыр деген жұмыс болса деген мен түсінбеймін. Ол темір үзетін жігіт өзінің отбасын өзі қарау керек. Міне соны енді біз жаңағы сол көше билеріміз арқылы бақылап отырып, олар ұялтап отыр бұны. Мынаны жасасаң болады ғой сен. Бір маскүнем болып жатса, мына ішіп жүргенің не деп өзін өзі тәртіпке сала бастаса, бізге әрине көп жеңіл болатын еді. Сондықтан біз осы қоғамдық ұйымдармен көптеп жұмыс жасап жатырмыз. Біз аналарға сенеміз. Кентаулық аналарға рахмет. Кешегі жолы әйтеуір әр жерде шығып жатты ғой. Біздің жағдайымыз жоқ, барайық, үйтейік, бүйтейік деген кезде ешқайсысы ондай нәрсеге қосылған жоқ. Өздері келіп мәселемізді айтайық деп сол келді, мәселелерін айтты. Біз түсіндірдік, соны түсінді. Қолымыз келетін нәрсесін айттық, келмейтін нәрсесін де айттық. Өйткені адамзат білу керек, ол нақты. Бәрін мәселесі шешіле береді деген нәрсе емес қой, шешілмейтін де емес. Бірақ оның көзін жеткізу керек, ол заңсыз екендігін. Сол кезде ғана адамдар өзі бір кішкене ойланып та ары қарай жұмыс жасай береді. Бізде сол түсіндірмегеннен кейін сандалып жүреді, арыз жүреді, бері жүреді, одан кейін барып сол айқайға басады, көшеге шығады, содан ғой. Біз нақты түсіндіріп, сондай. Сондықтан аналарымызға рахмет, осы мәселелердің бәрін түсініп отқанға. Елбасын қолдап отыр, жалпы біздің Қазақстан саясатын қолдап отыр. Ол кісілер келіп айтты, мынау айтып жатыр, бізге жазып жатыр, бірақ біз оған еріп жатқан жоқпыз, сіз дұрыс түсініңіз деп, олардың өздері келіп маған солайынан айтып жатыр. Шын көңілдерімен. Сондықтан сол біздің саяси жұмыстарымызда дұрыс жүру керек деймін. Сондықтан аналарды шын жүректен құттықтаймын. Ар жағында Наурыз мерекеміз келе жатыр, үлкен мереке. Осы мерекелерді бір жақсылап мерекелейміз деген өзіміздің жоспарымыз да бар. Әрбір отбасында Қазақстан жақсылық болсын, береке болсын. Сол өзіміздің елбасымыз қойып отырған идеямыз мәңгілік елге жетейік. Сол мәңгілік ұрпақтарымыз бақытты болсын деп. Рахмет, уақыт бөлгеніңізге, айғаққа сұхбат бергеніңізге, ісіңізге сәттілік тілейміз. Жоспарлап отырған тірлігіңіздің барлығы жүзеге ассын, аман болыңыз ең бастысы. Қадірменді көрермен, назар салғандарыңызға алғыс білдіреміз. Ашық сұхбаттың бүгінгі кейіпкері болған Кентау қаласының әкімі Ғани Рысбеков болатын. Сау болыңыздар.